ақпараттық шабуылдың екі мәні бар ғы. біріншіден сол шабуылдың артында тұрған мүдделі топтар бар иә yeah. ол мүдделі топтардың көпшілігі ескі қазақстанның ықпалындағы азаматтар екінші ә, сол шабуылды ұйымдастырып жатқан азаматтар осы біздің қазір қазақстанда қалыптасып жатқан жаңа масс медиа ә, әлеуметтік желі ғы. олар өздерінің мәртебесін өзінің танымдылығын көтеру үшін жаңағы ә, сондай әрекеттерге барады Оlye, біжағнан, ә, заманда, осындай, ә, біз кезінде, өл, ол бір жағынан қалыптасу заманында осындай біз өтпелі кезеңде ол бір жағынан түсінуге болады мысалы үшін сен бір интервьюде бір сұхбатта екеуміздің сұхбатымызда тоқсан тоғыз пайыз ә, мәселен ә, мырқымбай туралы айтуымыз мүмкін Үы. 1 бір пайыз тырқанбай туралы айт yeah. иә сол тырқымбайдың сөзі шығады. сөзі күшті болып кетуі мүмкін yeah. ақбалық күшті сол тырқымбайдың тақырыбын ә, бастақырып бас тақырыпқа заголовк